отанды, елді қорғау, бірлікке шақыру арқылы дінді өркендеткен жөн. Сонда діннің мемлекетке зор пайдасы, үлкен қамқорлығы болады. Ол елдің басын біріктіреді. Нұрсұлтан Назарбаев. Сақтауға құдіретті дінімдегі, сақтауға құрметті тілімдегі. Ұрпаққа ұран болсын аталы сөз, айтылған ұлы таудың түбіндегі. Ұлы тау төрінде айтылған ұлағаттың дені дін мен тілімізге қатысты болды. Алла бұйырған, ата-бабаларымыз мың жыл бойы ұстанған исламның өн бойы өнеге кені айдан анық. Алайда белгілі бір топтардың ұлттық болмысымызға жат әрекеттерге барып жүргені жасырын емес. Діні дімкәс мемлекеттердің дұрыс дами алмайтынын тарихи тәжірибе көрсетіп отыр. Қазақтың түп қазығындай болған қасиетті мекенде айтылған қанатты ойлар қай қазаққа да ой салары анық. Қазір қарап отырсаң, қазақ ешқашан дінінен айырылған емес екені көрініп отыр. Ешқандай уақытсыз үзілмегенде дінге кірді де ары қарай жүре берді. Бұрынғыдай қорықпай, жасқанбай, дінге бас иіп, құлшылық етіп, Құдайға қанша мешіттер салдырып жатырмыз, қанша азаматтарды білімді дінді насихаттайтын молдаларды дайындап жатырмыз. Соның арқасында біліп жатырмыз. Осының бәрі дұрыс қой енді. Дініміз, өзіміздің дініміз, дәстүріміз бізге қазаққа тұла бойына баяғынан біткен ол керек әрине. Дегенменен сол біздің ғана дініміз жақсы екен деп жүрген басқа елдер жағдайы мүшкіл болды мысалы. Дін үшін бір мұсылман дінінің ішінде сүннет пен шиитке бөлініп қан төгіп жатқан халықтар қанша. Бір діннің ішінде соғысып жатқан католиктер қанша. Келіспей бір бірімен ішінде неше түрлі ағымдармен. Сондықтан біз абайлауымыз керек. Мына дінге болды екен. Біздің дініміз керемет, басқа діндердің керегі жоқ деп. Бірақ біздің дініміз өзіміздің дініміз, басқаны да білуіміз керек, сыйлауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Сонда біз мұсылманның дінін де құрметтейтін болады. Дінге басып жүрген кезде біз діннің жаман жағына түсіп кетуіміз керек. Бізге зиян келтіретін дін ағымдары бар. Қан төгіп, соғыспенен дінді орнатып, мемлекеттік дін жасаймыз дегендер бар. Баяғы Мұхаммед пайғамбардың сахабалары кезінде, Омар, Осман, Алидің кезіндегі халифатты қайтадан орнатамыз деген, ол жаулап алу мәселесі болатын, Османдардың тарихы болатын. Одан біз ажырап, өзіміз дегенде дінді мынау иманға жақындатуымыз керек, имандылыққа. Діннің жақсы жағын алу керек. Құранның қасиеттерін орындау үшін кемтарларға көмектесу, жаны ашу бір-біріне. Бауырмашылық болу, үлкенді сыйлау, баланы тәрбиелеп өсіру, отанын қорғау, елін қорғау, бірлікке шақыру деген мәселелерімен дінді өркендететін болсақ, діннің мемлекетке үлкен пайдасы, үлкен қамқорлығы болады. Елдің басын біріктіреді діннің төңірегінде. Қазақ халқының болашағына жұмыс істейді. Міне осындай мұсылман дінін өзіміздің, ислам дінін біз құрметтеуіміз керек. Алланы сүйетін, адамзатты сүйетін, иман үйгіл, жаны нұр жастардың жадында жатталар ойлар. Тәуелсіз елде дінді елдікке, бірлікке, имандылыққа шақыратын алтын дінге кіретінде қолдана білуіміз керек. Тарихи жердегі асыл дініміз туралы толғаныстың терең, тағылымды болуының бір себебі осында жатыр. Отсутствие любви и порождает и конфликты, и зависти, и стремление сильных отобрать что-то у слабых и тому подобные вещи, конфликт, который случается очень часто в нашем современном мире. Вот если бы мы по-настоящему любили бы друг друга, вот,
бескорыстно любили бы, то тогда мы бы могли наш мир укреплять, строить, созидать больше и больше. Того, что же все-таки не хватает современным людям, ну, пожалуй, наверное, вот этой любви нам всем и не хватает по отношению друг к другу. Вокруг нас сейчас происходят очень страшные события. Это и конфликты вот на Украине, а вот на Востоке. Вот это страшно. На самом деле страшно, когда люди не понимают друг друга. Когда в дом приходит разногласие, вот, этот дом не может устоять. Это очень страшно и горестно. Уникальная модель нашего казахстанского общества в том и заключается, что мы живем в мире, очень многообразном мире. Вокруг нас люди разных национальностей, разных культур, разных вероисповеданий. Но мы видим друг в друге то, что нас всех объединяет. Вот. Наш казахстанский народ. Уникальная модель, на самом деле, межнациональных, межконфессиональных взаимоотношений. Бүгінгі таңда менің ғана діни ұстанымым дұрыс, осы жолмен ғана мен адаспаймын деп жүрген жастарымыз көп. Және осы ұстанымды ұстанып жүрген көрші мемлекеттер де бар. Бүгінгі таңда сонда елдердің жағдайы не болып жатыр? Соғыс пен зомбылық, бейбіт адамдардың күнделікті өмірден өтуі. Пайғамбарымыз Меккеден Мединеге келген кезде Мединеде басқа діннің өкілдері болған. Бірақ солармен бейбіт келісімге келіп, бір қалада бейбіт өмір сүрген. Бұл нені білдіреді? Бұл ислам дінінің бейбітшіл дін екен. Біз елдің амандығы, елдің тыныштығы үшін не істеуіміз керек? Осы жерде біз өзіміздің дәстүрлі дінімізді қолдауымыз керек. Ата-бабамыз ұстанып келе жатқан бұл дәстүрлі дін. Дәстүрлі дін дегеніміз өзіміздің салт-дәстүрімізбенен біте қайнасып кеткен дінімізді айтады. Тәуелсіздік алған жылдары сол дінімізбенен, тілімізбен қайта қауыштық. Салт-дәстүрімізбенен қайта қауыштық. Аллаға шүкір, бұның барлығы егемендігіміздің және елбасымыздың салиқалы бастамасының арқасы. Тәуелсіздігіміздің жемісі бірлігіміздің нәтижесі. Мендегі мәлімет бойынша Қазақстанның мысалы 60% жуығы ислам дінін қолдайды нағыз деген. Соның артында жүрген халықтың өлшемі 20-25% аспайды. Топырмен жүрген де бар ішінде. Ол да жақсы, барып үйрене берсін. Дегенмен құрашын модаға сүйеніп, мынау мешітке барған дұрыс екен, мынау сөйткен дұрыс екен, қажылық жасаған дұрыс екен, өзі күні қалтасында ақшасы болса, ұшаққа отырып, Мекеге барып, қажылық жасап қайту, ол да дұрыс шығар осы заманға байланысты. Қажылықтың қасиеті басқада болған. Жолдың азабын көріп, бірнеше айлар жүріп баратын болған. Анау Абай жолы кітабында Құнанбайдың жасаған қажылығын ойлап қараңдар. Ат-арбаменен жүріп отырып, қанша ай жүріп, қанша қиыншылықты көріп, жолдың азабын көріп барып істейтін болады. Сондықтан дінге барған кезде нағыз шын жүрекпен, ақ жүрекпен, әділеттілік үшін, имандылық үшін барам десе екен деп мен ойлаймын. Дініміз өзіміздікі, Құдайға шүкір, қолымызға келді. Ешкім бізді оны одан алшақта деп айтпайды қазір. Әркімнің өзінің еркі бар, бірақ соны дұрыс жолмен жүргізуіміз керек. Халықтың діні мен тілі, оның рухани келбетін анықтайтын айғақтар. Ал туған тіліміздің байлығы рухани кемелденудің кепілі. Елбасы дініміз бен тілімізге қатысты орынды әрі көңілге қонымды сөз қозғады. Сөз қадырын, өз қадіріндей көретін әр қазақ оның астарын аңғарды. Мемлекеттік тілін қолдану үшін, мемлекеттік қазақ тілінің өркендеуі үшін мемлекет жағынан барлық жағдай жасалды. Конституцияға айға тамға басқандай жазылды, мемлекеттік тіл қазақ тілі деп. Қазақ тіліне кедергі жасап отырған бір адам жоқ. Қандай мінбеден қазақша сөйлесең, сен ешкім тәйт деп айтпайды. Қанша адам отырса да соларға жаңа аудармасын беріп қазақ тілде сөйлеуге болады. Біз өзіміз қазақ,
осы тілімізді құрметтей білуіміз керек. Ешкімге анау сөйтпет бетті. Мен бәрін білемін. Біздің жазушыларымыз, мәдениет адамдары, мынау тіліміз біздің жетім болды. Бәленжел 20 жыл тәуелсіздіктің ішінде жетімдікпен байқұс тіліміз шықпай жүр деп зарлай берген. Бақытсызбын деген адам бақытсыз болады. Бақытты міне деп жүрсе бақытты болады. Тіліміз бар деп жүрсе тіліміз бар болады. Тіліміз жоқ деп жүрсе тіліміз жоқ болады. Сондықтан ақыр заманды басқа орнатпай, тілдегі заңды қолданып, өзімізбен өзіміз қазақша сөйлесуіміз керек. Тілді қолданып, батыл сөйлеп жүруіміз керек. Тілдің майын тамызып сөйлеп, басқа жұртқа көрсетуіміз керек. Жыл сайын Құдайға шүкір халқымыздың саны көбейіп келе жатыр. Оның ішінде негізі көбейіп кеткен қазақтың саны. Ал енді жарайды, барлығын тиіп тастап, қазақ тілінен басқа тілді жауып тастап заңменен. Аузыңды ашпаңдар сөйлесең десе, онда Украина боламыз. Қазір түсінген шығар қазақтың барлығы. Соны жасап, жұрттың барлығын басынан соғып отырып, қазақтың тіліне әкеп, қан төгіс қып, тәуелсіздіктен айырылу керек па? Әлде ептеп-ептеп мәселемізді шешу керек па? Мәселе сонда. Ал таңда қайсысын аламыз? Сондықтан бұл жерде де сабырлық керек. Болашақ біздің қолымызда. Болашақ бізге жұмыс істеп жатыр. Қазақтың саны көбейіп жатыр, тілдің ауқымы көбейіп келе жатыр. Көп облыстарда барлық іс жүргізу мәселелері қазақ тілінде өтеді. Оған ешкім кедергі жасамайды. Қазақ көп аудандар қазақша өткізеді. Оның ішінде қазір қазақша сөйлейтін басқа ұлттың азаматтары қанша? Өзің көріп отырсыңдар әр жерде. Ол теледидарда да бар, журналистердің арасында да бар, жай адамдардың ішінде де бар. Қазір Қазақстан менен өзінің тағдырын қосқан адамдардың барлығы баласына қазақ тілін үйренемін деп жатыр. Ал енді қазақ менен тарихын, болашағын бірге деп санамайтын адамдар ол бәрібір көшеді, бәрібір кетеді. Оған біз тыйым сала алмаймыз, салып та отырғанымыз жоқпыз. Сондықтан өзіміздің халқымыздың сана сезімін үйретіп, өз тілімізді өзіміз бағалап жүруіміз керек. Тарихи көп ұлтты болдық. Енді осыған біз шыдап, барлығының басын қосып, Қазақстанның бірлігін сақтап, экономикамызды өркендетіп өсе беретін болсақ, келешек барлығы қазақтың қолында болады. Елбасының Ұлытау төріндегі толғанысында ұлтымыздың өткені, бүгінгісі, болашағына қатысты ұштаған ойлар диалектикалық тұтастықта көрініс тауып отыр. Қазір интернет игерген, соның арқасында әлемдегі әр алуан мәдени құбылыстарды өзінше пайымдайтын ұрпақ өсіп келеді. Ұлытау төрінде айтылған ұлағат оларды ойлантпай қоймайды. Елін, жерін, дінін, тілін сүйуге жетелері анық. Бұл өзім үшін емес, елім үшін дейтін жастар үшін мәңгілік мақсат, мұрат.